16 жасқа толған балаларға арналған. Біздің көшелеріміз қаншалықты қауіпсіз? Жолдарымыз жаяу жүргіншілер үшін шын мәнінде өмір жолағы ма? Таңертең үйден есен шыққан кісі кешкісін үйге аман оралатынына сенім бар ма? Жол көлік оқиғасының салдарынан қыршын кеткендердің дерегі неге азаймай отыр? Жауаптылар жазаланып жүр ме? Әлде қалай? Біздер бүгін осынау сауалдардың жауабын іздейтін боламыз. Армысыздар. Тікелей эфирде өмірдің өзі және мен Толқын Қабылша. Қадірлі көрермен, бізбен тікелей желіде хабарласып, ой-пікірлеріңізді білдіруге, сауалдарыңызды жолдауға мүмкіндіктеріңіз бар. Біздің хабармен етене болғайсыздар, сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Жол бүгінде ғұмырлардың ойда жоқта түгесілетін ақырғы сапарын айналуда, яғни қыршыннан қиылған сан адамның тағдыры жауапсыз әлдекімдердің әрекетінің салдары екені және айқын. Біздің төрімізде жергілікті полиция қызметі басқармасының бастығы Бауыржан Ибраев мырза отыр. Бауыржан Серікұлы, жалпы сөзіміздің басын статистикалық деректермен бастасақ. Рахмет. Біріншіден, бүгінгі хабар өте өзекті мәселе. Соңғы уақытта, өздеріңізде білесіздер, облысымызда жол апаты, әсіресе адам өлімімен ұштасқан жол көлік оқиғаларда көптеп орын алып кетті. Әсіресе мынау соңғы осы үстіміздегі 99 айында ірі жол көлік оқиғалары болды. Құмкөл Қызылорда автожолында, қаланың ішінде де орталық көшелерінің маңындарында үлкен жол көлік оқиғалары болды. Ол жерде бір адам емес, бірнеше адам қайтыс болған деректер де бар. Жалпы жыл басынан бастап, осы 2019 жылдан бастап 500-ге жуық жол көлік оқиғасы тіркелді облыс көлемінде. Одан 100-ден астам адам қайғылы қазаға ұшырап, 600-ге жуықтай адам әртүрлі дене жарақатын алды. Енді жол көлік оқиғасының басым көпшілігі бұл мынау облыс орталығына тиесілі болып келеді. Өйткені мынау өздеріңіз білесіздер, жол қозғалысына қатысушылардың көп шоғырланған жері. Сонымен қатар мынау өңірімізден, облысымыздан үлкен екі республикалық маңызы бар, халықаралық маңызы бар автожол өтеді. Мынау Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық автожол және мынау Қызылорда Павлодар, Жезқазған деп аталады, көбінесе Қызылорда Жезқазған деп. Халық арасында сол екі жол орналасқан, біз үстімізден өтеді. Ұзақтығы, екі жолдың ұзақтығы 1000 шақырымнан астам. Осы жолдарда да көпте орын жол көлік оқиғасы алады. Бұл республикалық автожолдарда орын алған жол көлік оқиғасының зардабы ауыр болып келеді. Өйткені үлкен жылдамдықпен жүреді. Сол себептен ауыр болып келеді. Сонымен қатар мынау ауданнан елді мекендерге қатынайтын жолдарда да қазіргі таңда жол апаты өсіп тұр. Енді жолдың жалпы сапасы жыл сайын жақсара түсуде, иә? Халықаралық әлемдік стандарттарға сай жолдар күрделі жөндеуден өтіп, сол әлемдік стандарттар негізінде жолдардың үлгісі жасалып, мейлінше мүмкіндіктер жасалуда. Әйткенмен осы біздің Қазақстан, соның ішінде осы өзіміз секілді осындай өңірлердегі жол көлік оқиғалары күн санап азаймаса көбейіп барады. Жалпы қарап отырсақ, бұл нені аңғартады? Қандай мәселелер бұл жерде астарында жатыр? Бәлкім бір әлдеқандай кемшін тұстарымыз бар болар, осы тұста жер алып отырған сізбенен біздің. Өте дұрыс сұрақ, сауал. Бірінші кезекте мына жол көлік оқиғасына себепті мына өзіміз жол қозғалысына қатысушылардың кінәсінен, жүргізуші болсын, жаяу жүргіншілердің болсын, сол өзіміздің шамалы мынау жаңа жол апатына ұшырап кетем ау, немесе осы жағдай қазаға ұшырап кетем ау деп мән бермейді. Мысалы жаңа айтып кеттім ғой, облыс орталығында көп жағдайда жаяу жүргіншіні қағып кету деректері бар. Иә, бұл жерде жүргіншілердің кінәсінен де бар. Мынау жаяу жүргінші өткелден өтіп бара жатқан жаяу жүргіншіні жібермей қағып кеткен деректер де бар. Мынау жаяу жүргінші белгіленбеген жерден өтіп кеткен жерлер де бар. Бірінші кезекте жаңа айтып кеткен жол қозғалысына қатысушылардың өзіміздің тәртіпсіздігімізден. Екіншіден
мына үлкен жол деп атап кеттім ғой, мына батыс Европа батыс деп, мына жолға шықсаңыздар көрген шығарсыздар, мына біз солтүстік бағыт деп аталамыз, мына Ақтөбе бағытына жолатын баратын үлкен жолдың бойы мына оңтүстік бағытқа қарағанда ортасында былайша айтқанда бөлік, иә, разделительный полоса орнына қоршау орнатылмаған автокөліктер қазір бұл жерден, мен сіздерге айтайын, күніге 5000-ға жуық автокөлік өтеді. 5000-ға жуық автокөлік күн тәулігіне мына батыс Европа батысы, әсіресе мына оңтүстік бағыт, солтүстік бағыттан жүріп отыр. Өзі көшенің ұзақтығы 9 метр. Қазір үлкен жүк автокөліктер фура деп аталады, біз халықтың көзі көбінше сол автокөліктер жүріп отыр. Ол да мына транспорттың потоктың көбеюі бұл да әсер етіп отыр. Әрине, енді бұл жерде біздің де полиция қызметкерлерінің арасында кемшіліктері толық өз қызметтерінен немқұрайлы қарайтын қызметкерлердің салдарынан да оқиға болған жағдайлар да бар. Ол жөнінде де жұмыс жасап жатырмыз. Бірінші кезекте мына қозғалысқа қатысушылар, жол қозғалысына қатысушылар бізден басқа бәріміз осы үйден шықтық па, ол уже жол қозғалысына қатысушы болып есептелеміз. Сол бірінші кезекте тәртібі сол. Енді тағы бір мәселе осы жерде туындайтын секілді. Енді біздің қала күн санап енді қарқынды өсіп жатыр дейікші, иә. Мына үйдің құрылысы басқа да демей қояқ. Әрбір үйде қазір әрбір отбасында бірнеше көлік бар. Сол үйдің әйелі, баласы, қызы дегендей бірнеше үйден бірнеше көлік шығады. Әрине, ол жолдағы кептеліс, көліктердің көбеюі және бар. Енді осы тұрғыдан келгенде сол көлік тізгінінде отырған жүргізушілеріміз қаншалықты сауатты? Қаншалықты олар кәсіби деңгейде сол көлік жүргізуді меңгерген деген сауал туындағанда біз күмілжіп қалатынымыз жасырын емес. Өйткені мынау шетелдегідей оны бірнеше жылдар бойы, бірнеше айлар бойы шын мәнінде жаңағы емтихандарды жүйелі тапсырып, әр жаңа психологиялық ахуалдық тексерістерден өтіп барып тізгінге отырмайды. Біздің кез келген үйдің бозбала бойжеткені қолында ақшасы бар ма, әкесі алып береді туған күніне машинаны, сонымен тізгінге отырып өзі ғана емес бірнеше адамның өмірін әп-сәтте тұтқиылдан қиып жатқан жағдайлар көп. Яғни бұл сіздердің саладың тарапындағы да осы мынау куәлік берудегі бір астыртын іс-әрекеттердің ұштығынан қартады. Өйткені сатып алу дейтін бар жол жаңағы. Қазір мен қаласам ақшамды төлеймін де сол жүргізуші куәлігін сатып алуым әбден болады. Енді осындай қайғылы оқиғалар орын алып жатқаннан кейін осыған бір қандай да тыйым салудың кезі келген жоқ па? Қалай ойлайсыз? Саламатсыздар. Бұл тұрғыда бірінші кезекте қазіргі таңда мына спецтцон дейді, арнайы цон мекемесінде ол жерде қазіргі таңда полиция қызметкерлерінің қатысуынсыз ұйымдастырылған барлығы. Ол жерде тек қана мына емтихан қабылдауда ол жерде жаңағы цонның қызметкерлері болады. Полиция қызметкерлері қазір өзі басқармада мына жақта отыр. Ол жақта бәрі электронды түрде алдын алу. Ал енді сол өтіп жатқан емтихандардан өтіп жатқан жаңағы кез келген көлік жүргізгісі келген бозбала бойжеткен бір үйдің жалғыздары, иә, қаншалықты шын мәнінде сол жаңағы стандарттық талаптарға сәйкес екеніне енді оған кім жауап береді? Көшедегі тағдыр шешеді ғой оны енді қарап отырсақ. Бұл жерде егер де өзі жаңа жасөспір жаңа айтып отырған сіздің жасөспірімдер дейікші, иә, көлік алғышулар егер де біліммен тапсыра алмаса қазіргі таңда өте алмайды. Жаңа айтып отыр ғой, мен әріптесім қазір жаңа цон халыққа қызмет көрсету орталығына берілген, ол жерде полиция қызметкері жоқ, ол жерде бәрі компьютер автоматика. Егер отырып мына әдейі мынау жүргізуші алушы жаңа кандидат пен полицияның арасында қарым қатынасты болындырмау үшін автоматикасы жасатып қойған әдейі, бұл сыбайлас жемқорлық сипатында қауіпті жою мақсатында. Егер де өзінің білімі болмаса компьютерден өткізілмейді ол. Сонымен қатар ол жерде арнайы автокөліктер белгілі апарып қойған, теориядан өткеннен кейін практика жүзінде, тәжірибе жүзінде жаңа автокөліктерді басқарып арнайы жолақтары көрсетілген, сол өздеріңіз көріп отырсыз. Содан өтіп не болмаса оның бәрі тіркеледі, фиксация жасалады компьютерге, ол жерде мүмкін емес қазіргі таңда. Қазіргі таңда деген бұл қанша уақыт аралығы? Мен осы енді сіз айтып отырсыз, енді мысалға
Арине, уақыт өтіп үлгерсе де, бір айдың көлемделік өткен жоғы орын алған оқиға, 3-4 оқушыны бірден мерт қылған жасөспірімнің өзі, 20 жасқа толып үлгермеген бозбала, иә? Соның өзі көлік тізгінде отырып, осында әрекетке оқыс енді әрине әдейі бармайды, ол оқыс әрекеттен абайсыздықтан барды. Енді осындай әрекеттің үйде әлі психологиясы толыққанды қалыптасып үлгермеген бозбалалар бар ғой. Ертең тағы қайталанбау үшін біз қандай қадамдарға сақ болуымыз қажет, қандай шаралар алдын алу, жасалу қажет деген сұрақтар тұру керек, өйткені бұл сабақ бізге үлкен сабақ болды, иә? Енді қандай қадамдар жасалып жатыр нақты? Біздің белгіленген заңға тәртіпке сәйкес Қазақстан Республикасының кез келген азаматы 18 жасқа толғаннан кейін жүргізуші куәлік алуға мүмкіндігі құқығы бар. Қазіргі таңда осы әкімшілік полиция басқарма комитетімен ұсыныс келтірді. Оны 21 жастан бастап алу жөнінде ұсыныс келтіріп жатыр. Оны қазір қаралып жатыр. Сонымен қатар мынау қоғамдық автокөлік дейміз ғой, жаңағы автобус көліктері. Енді бұл жерде қоғамдық автобус көліктері ең жолаушы тасымалдағаннан кейін жауапкершілігі мол не ғой, қызмет жүргізуші сала, иә. Олардың жүргізушілерін 25 жастан алу жөнінде ұсыныс келтірген, ол қаралып жатыр. Мен осы тұрғыда айтып кетейін, жаңағы автобус жөнінде де айтып кетейінші, осы жерді пайдаланып. Бұлар да бір бірімен дұрыс айтып отырсыз, жарысу жолдың үстіндегі, иә, ондай деректер де бар, күн санап артып тұр, иә, ондай деректер де бар. Мысалы біз осы автобус қоғамдық автокөлік апатының зардабы ауыр болатындықтан, ол енді білесіздер ғой, кем дегенде бір жаңағы микроавтобус газельге 10 адам пассажир жолаушы отырады. 20 адам екші. Иә, кем дегенмен, кемін айтып отырмын, 15 адам отырады. Егер де ол апатқа ұшыраса, оны енді алдын болжамай қойық, өте ауыр болады. Ол қала орталығында, ал республикалық маңызы бар үлкен жолдарда үлкен рейсовый автобустар бар жаңағы. Ода 54-70 адамға дейін болады. Бар, жақында ғана өздеріңіз білесіздер, осы 90 айында болды, Құмкөлдің трассасында жаңағы перевоқтовка кезінде үлкен автобус сигналы мен автобус сеттері, неплан автобус аударылып, күн тайғақтығына байланысты 8 азамат қайтыс болды. Оқиға басында 3 азамат қайтыс болды, қалғандары жаңағы ауруханада қайтыс болып жатыр. Сол жолаушы қанша ішінде 20-дан астам жарақат алды әртүрлі. Әрқайсы бір отбасының асыраушысы мысалы. Бір жүргізушінің кінәсінен мысалы 30 адам зардап шегіп отыр. Сондықтан соның жауапкершілігін сақтап, мысалы біз сол үшін ай сайын біз өзіміздің құзырымызбен автобус іс шарасын өткіземіз. Мен сізге айтайын, жылдың басынан бастап 2000-ға жуық осы автобус жүргізушілерін жаңағы ережені, жолда қозғалыс ережесін бұзған үшін әкімшілік жауапкершілікке тарттық. Оның ішінде 3 жүргізуші көлік құралын мас күйінде басқарған едік. Енді ол енді былайша айтқанда бөрене тасып бара жатқан жоқ қой, басқа тасып адам тасып жүріп спирт ішімдігін ішіп айды деген жауапкершілік мысалы. Онымен қатар жылдамдық қата асыру, 100 деректіні артық, 100 астам факты анықтады. Ол да мысалы жаңағы іші тола адам жылдамдықты белгіленген асып барады. Және адамдарды тиеп алады. Иә, тиеп алды енді ішінде, автокөлік ішінде сондай. Сондағыдай. Біз айына бір мәрте міндетті түрде немесе ішкі істер министрлігінің нұсқауы келіп түседі, болмаса өзіміздің департамент басшылығының нұсқауына сәйкес шара өткізесіздер. Міндетті түрде өткіземіз автобусты. Дегенмен бұл мәселе бар екенін сіз де мойындайсыз, иә? Әр күн сайын біз де оған куә болып жүрміз. Енді біздің студиямызда өзге де меймандарымыз отыр. Сіздердің әрқайсыларыңыз әр күн сайын осындай түрлі проблемалармен етенесіздер, иә? Сіздер де көшеде сол көшенің куәсі, тұрғыны және де үйде бала өсіріп отырған ата-анасыздар. Әрқайсыңызды тыңдап үлгергім келеді. Соның ішінде Лаула Жолаева ханым келіп отыр. Ата-ана есебінде өзін алаңдатып жүрген мәселені бізге тілге тиек етпекші. Тыңдап көрсек, Лаула ханым. Кеш жарық, құрметті көрермендер, мен де ата-анамын. 3 балам бар, бір қызым студент, 2 ұлым оқушы. Шынымды айтсам, азанда мектепке кеткеннен, баламның мектепке жеткенше, одан мектептен шыққан үйге жеткенше жанымды шүрекке түйіп отырамын. Өйткені әсіресе мына Жібек жолы даңғылында ипподромда тұрамыз, сол жердегі жаяу жүргінші жолда ешқандай машина тоқтамайды. Мен талай өзім куә болдым. Даже бір рет мен қызымды мынадай капюшонынан тартып тоқтатып қалдым. Сонда 12-ші автобус пешеходтан кәдімгі қатты жылдамдықпен келе жатты, мен қызымды ұстап үлгеріп қалдым. Сол кезде мен көлік қызметіне звондадым.
звандап, көлік қызметіне звандап, осындай номердегі автобус, осылай мен қызым қақып кетеді жазады көзінің алдында деп. Сол кезде ешқандай жауап алған жоқпын. Қайта мен көрді номерімді жауап беру керек қой. Ал осыдан 5-6 жыл бұрын менің айтқым келетіні, бұндай жағымсыз жаңалықтарды, ірі көлік орындарын, оқиғаларды біз үлкен қалаларда еститінбіз. Сол кезде бір шағын қаламыз ғой, біз бір қауіпсіз қала сияқты сезінетінбіз. Ал қазір қарасақ, күн санап, жыл санап өсіп келе жатыр. Әсіресе жаяу жүргінші көліктерде, орындарда балаларға орын, жаңа жол беру, жылдамдықты асыру енді көбейіп бара жатыр. Пешеходтағы балалар, иә. 15-ші лицейдің алдында да сол жағдай көп. Пасы, сол жақта оқиды балам мен. Шыны керек, мен напряжен жүрем ғой. Балам үйіме келген кеден жанымды шөлекке түйіп отырам. Осы жағдайда тәртіпті шамалы қатайтса кен деймін. Байланысқан қала тұрғыны бар екен, тыңдап көрсек, алло. Тікелей эфирде сөйлеңіз, көремен. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Мен хабарды басынан бастап тыңдап отырмын. Мына Бауыржан мырзаның айтқан сөзінің бәрін тыңдадым. Мен негізінде осы ГАЭ қызметкерлерінің жұмысына өте наразымын. Көңілдеріңізге келмесін, ана жоғарғы жақтан бір басшылар келетін болса, көшенің бойында ГАИ қызметкерлер қаптап кетеді, қалған кезде халыққа көмек керек болатын болса, мен ГАИ қызметкерлерін ешқашан көрмеймін. Сосын жаңа айтып кеттіңіз, мынау мас болып рөлге отырады, жауапсыздық жоқ, біз бір айда бір шара қолданамыз дейсіз. Адамдар бір айда бір ағырып жүрмейді ғой көлікте. Күнде таң атқаннан кешке дейін 24 сағат көлікте жүреді. Дәл қазір осы жаңағы халыққа қызмет ететін көліктер, адамдар таситын көліктер, газель болсын, автобус болсын, мен білем, масан күйде ұйқысы қанбаған жас жігіттер отырады, сосын жарысады бір бірімен, жанымызды шүберекке түйіп отырамыз. Ал көмек, мысалы авария бола жаздап, неше түрлі жаңа қауіп жағдайларды көзіміз көрсе де, біз көмектің сұрайтын ешкімді көрмейміз. Или номер, телефон бір жаңа тез жетіп келетін жаңа телефон номері бар ма? Мен соны білмейді екенмін. Дұрыс. Рахмет сауалыңызға, хабарласқаныңызға. Жауаптарыңыз? Рахмет, өте қайқым Лаура жауап берейін, кезек жаңа или телефон арқылы хабарласқаныңызға жауап берейін. Сіз жауап бере беріңіз, иә. Өте рахмет, мен сұрағыңызға өте дұрыс. Енді біз ол қазір байқап жүрсіз ба білмеймін, мен қала азамат тұрғыны болсаңыз, біз үлкен басты көшелерге, сосын қуыс көшелерге арнай бұрын кезекте біз енді үш кезекте тәулікте жұмыс жасайтын тұғын, мына облыс орталығында патрульдік полиция дейміз ғой, жаңағы сіз айтып жатқан тілде ГАИ деп айтып жатсыз ғой, енді ол ГАИ емес, қазір патрульдік полиция болып аталады. Үш кезекте жұмыс жасайтын тұғын 8 сағаттан. Қазір біз 12 сағаттан қылдық, сөйтіп бекеттің тығыздылығын көбейттік. Патрульді автокөліктерді қазір төбестерден маяғын жағып барлық жерде жүр жұмыс жасап жатыр. Егер де жаңағыдай бір қоғамдық автокөлік, біз сосын айтып кетейін қосымша, қандай телефон байланысыңыз бар деп сұрағым келді. 21-26-04 деген сенім телефоны бар. Мынау көшеде жүрген патрульді автокөліктердің мына есігі артқы есігінде жазылып тұр сенім телефоны деп. Барлық патрульді автокөлікте жазып тұр, көшеде жүрсеңіз 21-26-04. Осы номерге байланысып міндетті түрде хабарласыңыз, ол жерге телефон звоноктың барлығы тіркеледі, компьютеріміз бар, міндетті түрде тіркеледі, оны күн сайын кезекшіліктен кейін қарап отырмыз. Ал жаңағы айына бірақ мәрте емес, біз күнделікті жұмыс жасап жатырмыз. Ал жаңағы басы автобуспен бағытталған іс шараны айына кем дегенде бір мәрте жүргіземіз. Ол біздің басты назарымызда, күнделікті жұмыс жасаймыз. Тағы да байланысқа шығып үлгерді. Қала тұрғыны тыңдап көрсек, алло. Саламатсыз ба, мен есім Асель болады, осы ипподром ауданының тұрғынымын. Сізден бір өтініп сұрайтыным, ипподромдағы сіздер жаңағы Жұлтан көшесіне шығатын жолға белгі қойып қойғансыздар, иә, бүйтіп разворот жасап кету керек. Соны алып тастасаң, өйткені ипподром ар жағымызда бізде мысалы этаж үйлер бар ғой, халқы өте көп, бәріміз барамыз да арайдың светофорына барып тіреліміз. Ол пробка кезінде өзінің кешкі жаңа мезеті бар, азанғы мезеті бар, өте көп. Сол жерде авария да қазір көбейіп кетті, баланы қағу да көбейіп кетті. Соны бір өтінерім, мына ипподромдағы әр өзінің районының жолын ашып берсеңіз. Жазып алсаңыздар, иә. Оны зерделейміз, рахмет сұрағыңызға, зерделейміз. Сосын міндетті түрде оған шара көреміз. Сіздің ұсынысыңыз назарға алынып жатыр. Иә, мен Лаура жаңа сіздің сұрағыңызға жауап беремін.
Айтып атқан біз жақта тұратындығы көрініп тұр. Шынымен сол жерде ипподромға ешқандай маршрут кірмейді. Барлық бала, барлық студент сол Жібек жолы даңғылына шығады маршрутқа. Сол уақытта көретін оғай айтып атқан, менде айтып атқан жаяу жүргіншілер шынымен жүргізбейді. Тоқтамайды шынымен маршрутта. Сол жерге қадағалау жақсы. Иә, машина азанда особенно кешке часпиктің уақытында. Сол жерден түсіп ары қарай жүріп барады жаяу. Даңғылы мен ипподромның повороты ғой, бұрынғы ипподром ғой. Қазір старый ипподром. Әсіресе кішкентай балалар, кішкентай бала түгіл сол жерлерде біз үлкен адамдардың өзі әзер өтеміз. Нарасизм ол. Империя рестораны бар ғой дәл, сол жерге дейін жаяу келеді барлық бала, ешқандай маршрут кірмейді ипподромға қарай. Ол жағы жаяу өткелді, мен Лауран сұраған толық жауап берейін. Дұрыс өте орынды сауал айтып отырмыз. Пешеходта жаяу жүргіншілерден өтпеген, өтіп бара жатып басымдық дейді, жаяу жүргінші басымдық бермеген, өтіп кетуіне жол бермеген жүргіншілерді анықтау жұмыстары біз ол арнайы бап қарастырылған әкімшілік кодексте 600-ші бап. Мен әдейі соны дайындалып келгенмін пешеходтың осы не бойынша. 3000-ға жуық біз жүргіншіні анықтадық жылдың басынан. Осы басымдық пешеходқа жол бермеген. Әсіресе мына бізде өзімде статистика бар, өкінішке орай мынау Нұр Сұлтан даңғылында жол көлік оқиғасы көптеп өсіп жатыр. Біз сораға қазір таңда өзіңіз қарап отырсыз ба, 3 патрульный автокөлік қойып қойдық. Қазір бітеп ол патрульді етіп жылдамдығы 40-50 шақырыммен жылдамдығы. Төбесінде Павличковый маяк дейді, жарқылдауы деген шамын жағып сол жерде патрульді етіп жүреді қазір. Содан кейін ол жерге қосымша тағы да сіз айтқан жаңа Сұлтан Бейбарыс даңғылы да өте жол көлік оқиғалары оқушыларды қағу сол жерде өте көп мына Ниш мектебі мен Бейбарыс көшесінде де қайғылы жағдайлар орын алды. Өте жиі орын алып жатыр сол жақта. Ата анасымен қағып кеткен деректер орын алды. Ол жерде қайғылы қаза болған. Ол жаздың күні болды. Соған байланысты біз ояқта да күшейткенбіз. Мынау мен енді қала орталығында, облыс орталығында өткенде облыс әкімдігі қолдау тауып қазіргі таңда біз жаңа автоматты түрде жылдамдықты арттыратын құрғыларды орнату жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Осы жақын арада ғана осыны орнатады. Сол үлкен септігі тигізеді деп ойлаймын. Түсінікті. Тағы да желіде көрермен тосып тұр бізді. Тыңдап көрсек, алло. Эфирде сіз сөйлеңіз көрермен. Қайырлы кеш, құрметті қонақтар. Қайырлы кеш, Толқын ханым. Мен бүгін қаламызда соңғы жағдайларға байланысты бір өзекті үлкен мәселе көтерілген екен. Сіздерге үлкен рахмет. Енді бірыңғай заман жағын айтып бірыңғай назар наразылық білдіргенде дұрысымен шығар. Мен өзім жеке басым бұл кісілердің жұмысына ризамын. Бұл кісілер болмаса біз енді қаланың қандай күйге түсетінін білмеймін, елестету қиын. Өйткені бір ғана радарды алып тастап қалада қаншама жағдайлар болып жатыр. Егер бұл кісілер болмаса дейді, мен ойлар едім бұл қаланың бір қандай сәті кешетін. Сондықтан енді бір екі жаман нәрседен бір жақсылау жаманын алуға болады дейді. Мысалы радарды адам денсаулығына зиян болған үшін алып тастады. Енді радардың алып тастағанның кесірінен адам өліп жатыр ғой. Адам өлгеннен қарағанда зияны жақсырақ. Сондықтан радарды қалаға қалай қайтаруға болады? Сол жағынан сараптама жүргізіп ұсыныс білдірсе болар екен. Көп рахмет хабарласқаныңызға. Радарды қайтарып алу сіздің рахмет сұрағыңызға, жаңа біздің жұмысымызға не алады ризашылығыңызды білдіріп жатырсыз. Үлкен рахмет. Но радар деген жаңағы жылдамдық өлшегіш құрылғысы ғой. Бұл енді ішкі істер министрінің бұйрығына сәйкес мұны шілде айында алып тастанды қолданыстан. Бұл бірінші кезекте мынау полиция жаңағы патрульдік полиция қызметкерлерінің мына сыбайлас жемқорлық әрекеттерін болдырмау мақсатында жасалған іс әрекет. Қазіргі таңда жаңа айтып кеттім ғой, облыс әкімдігінен қолдау тауып біз автоматтық түрде жүйелі түрде жылдамдықты асыру құрылғыларын қондырудамыз. Осы жақын арада ғана орнатылады, сол бағытта жұмыс жасаймыз. Ал жаңағы елді мекендерде жаңағы радарда жылдамдық өлшеуіш құрылғысын алып тастады. Ал мынау үлкен жолдарда, күре жолдарда ол құрылғымен жұмыс жасап жатырмыз. Түсінікті. Енді қалалық білім бөлімінің қызметкері отыр ортамызда, Бек мырза. Сіздер де осы
өзіңіз, мынау қалалық білім бөліміне қарасты мектептермен әр күн сайын осы бағытта бір қадағалау жұмыстарын жүргізетін боларсыздар. Мектептегі оқушылардың өмірінің қауіпсіздігі, олардың жол қауіпсіздігі, есен саулығы осыған байланысты қандай бір нақты іс-шаралар сіздер атқарып жатсыздар өз тараптарыңыздан? Кешегі болған оқиғалардан қандай нәтиже шығарып жатсыздар? Қандай жіті көзқарас бар? Ал біріншіден кеш жарық. Енді бағандан бері қаншама мәселе қозғалып жатыр ғой. Бұл мәселе жалпы жалғыз білім бөлімін емес. Барлық осы балаға қатысты бүкіл мекемелермен, құқық қорғау органдарымен, оның ішінде жа патрульдік полиция қызметкерлерімен бірге жол қауіпсіздігі ережелеріне байланысты бізде нақты іс-шаралар бекітіліп, облыстық деңгейде, қалалық деңгейде іс-шаралар бекітіліп, сол іс-шара бойынша бізде бүкіл білім беру мекемелерінде жұмыс жасалынады. Әрбір білім беру мекемелерінде бір-бір кабинеттерін арналған, тек жол қауіпсіздік ережелеріне арнайы жасақталған кабинеттеріміз бар. Әрбір білім беру мекемесінде, барлық мектептерде жас жаңағы жол көмекшісі, жас жол көмекшісі деген ұйымдар бар бізде. Жолда өзі осы кісілермен бірігіп, шаралар өткізілеміз. Одан қалды арнайы жол қауіпсіздік ережесіне байланысты арнайы сабақ та енгізілген. Кәдімгі журналға тіркеліп аптасына бір рет сабақ өтіледі. Осы атқарылған іс-шараға сәйкес бүкіл мектептерде осындай жағдайларды алдын алуға байланысты бағытталған тәрбие сағаттары өтіледі. Қауіпсіз қала, абайлаңыз балалар. Дегенмен осы сіздің балаларыңыз, оқушылар дегенше, жол ережесін бүгінгі күні жақсы білетін оқушылардың саны артты. Бұрынғыдай емес, оқушылар қазір сауатты, жолақтан өтуді, қай жерде жаңағы бағдаршамға қалай реакция жасауды бәрін біледі. Әйткенмен әлгіндей оқиғалар орын алып жатыр ғой. Жаяу жүргіншілер жолағында қағып кету немесе аялдамада тұрған балаларды қағып кету секілді жүргізушілердің жауапсыздығының салдарынан сіздің сауатты жол ережесін білетін кішкентай сәбилер зардап шегіп жатыр. Бұл тұрғыда енді қандай сақтық шараларын қолға алып жатсыздар? Ата-анамен байланыс, көшедегі бір жіті көзқарас, білмеймін, қандай да сіздер тараптан бір сабақ ауысымдарының кезінде азанғылы уақытта есосын кешкілік қайтар уақытта, сосын жағы бірінші смен мен екінші ауысымның уақытысында бізде осы мектеп инспекторлары бар, мұғалімдеріміз бар, директордың тәрбиешінде орынбасары және патрульдік полиция қызметкерлерімен міндетті түрде жолдың арғы беті мен бергі бетінде кезекшілер тұрып, балдардың өту қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Бүкіл барлық қала мектептерінде. 28 мектеп бар, сол барлығы осы мектепке бекітілген әрбір мектеп полицейі бар сол жерде. Сол білім басқармасы әрбір біздің полицейлерге бір-бір бөлме беріп қойған сол қызметкер. Сол жаңа ауысым уақытында шығып, міндетті түрде балалардың оқуға кіруін, шығуын қадағалап отырады. Сонымен қатар мен әріптесім жалғастырып кетейін. Жаңағы өздеріңіз қалада көріп жүрсіз, әр мектептің алдында біз жаңағы балалардың өтіп кішкентай қыз бала мен ер баланың өтіп бара жатқан несін жасап макетін істетіп қойдық, ол да өзінің әсеріне түсіп келе жатқан. Сол макет өте әсерлі, соны айтқым келеді, өте жақсы. Өзімізде көлік құралы жүргізушіміз ғой, машинамен автокөлікпен айдап кеткен кезде өзімізді байқап қаламыз, оппа, бірден жаңағы кежегішке аяғымыз басып қаламыз. Кішкентай баламен қыстырған секілді. Өзі әсерін етті. Бұл жерде жаңа айтып отырсыз ғой, қауіпсіздік. Шын мәнінде былай біз анализ жасаған кезде, мысалы көп балдардың, оқушылардың осында жол қозғалысына ұшырауы тікелей жүргізушілердің кінәсінен. Скорстқа мысалы, оқушы сол апат болған көліктің ішінен неғылады, соның ішінде отқан оқушы. Болмаса көлмесе, студенттеріміз болсын, енді жасөспірімдер 18-ге толмағанда, мектеп оқушылары болсын, көбінесе сол арнайы өтуге арналған жолаушылар жолағынан да көп ондай жолақтан қағып кетіп жатқан. Жақында ғана осы Ниш мектебінде дәл сондай оқиға орын алды. Анасының көзінше жолақта баланы қағып кетті. Жолаққа тоқтамай өткен. Енді осы жерде сауал жолдағым келеді. Тәртіп темірдей ол баршаға ортақ болуы тиіс. Енді мынау айтайықшы, ешқандай тамыр танысы жоқ, құқық қорғау саласында ешқандай танысы жоқ, кедей кепшіктер жаймен машинасымен жүрген, олар өздері үшін ережені сақтайды, олар өздері үшін жылдамдықты асырмайды. Мынау көбіне көп жылдамдықты асырып жолаққа тоқтамай өтіп кететіндер сол тағы да байшыкештің балдары, немесе бір ғана қоңыраумен мәселесін шешетін, номерде таққысы келмейтін сондай бір үстем таптың өкілдері дейікші. Осындай бір немкетті көзқарас барда біздің халықтың көңілінде де сенім жоқ, өйткені олар дүдамал көңілдері.
Яғни тәртіп те заң да қарапайым қала тұрғындарына жүргізушілерге секілді де әлгіндей адамдардың кесірінен қылмыс орын алады. Енді айып етпеңіз қатты айтып жатсам. Байланысқа шыққан көрермен бар секілді. Алло. Алло, мен мына қарап отырып мына пікір айтайын деп едім. Тасбөгеттегі әжеммін ғой. Мына жайларды жұмысты істемейді емес, істеп жатыр айналайындар. Көрем ғой көшеде, осы суықта жүреді. Анау мектептің жанында тұрамын өзім. Сол светофордың қасында азаннан кешке дейін тұрады ғой. Мысалар, жайлар тұрады, істеп жатыр енді. Мен айтайын деген мана шопырлардың жауапкершілігі өте аз. Олар бір күніне ала ма немене ақшаны. Жан жақтан келеді екен, мен жаңа сұрастырамын ғой. Бір жақтан келіп, болшақтығын істеп ақша алып кете беретін праваны айтуы бар ма жоқ басын білмеймін. Сосын анау үш ай дейді ғой ғайдың оқытатын. Соны алты ай бір жыл қосаңдар қарақтарымау. Аз ол. Көп рахмет, хабарласып пікір айтып жатқаныңызға. Ұсынысты. Дұрыс, дұрыс. Рахмет ұсынысы апа. Ол жөнде жұмыс жасаймыз, ұсыныстар беріліп жатыр. Оқыту мерзімі жаңа сіз айтып отқандай 6 ай немесе 1 жыл жөнінде ұсыныс келтіріп жатыр. Әбден көлікті меңгеріп, соның құрығында ойнайтындай кәсіби қалыптаспайынша көлікке отырғызбаса ешкімді. Мейлі ол кімнің қызы, кімнің танысы болсын. Тағы айтып кететін мәселе бар. Осы неге байланысты? Мына автошколалар дейміз ғой. Автошколалардың өзінде кәдімгі жаңбырдан кейінгі саңырауқұлақ сияқты көбейіп кетті. Ал олардың кім қадағалап? Қаншалықты деңгейде сол оқып жатқан адамдарға қаншалық деңгейде білім беріп жатқанын, үйретіп жатқанын, соны тексеретін, соны тексеру керек. Құзырлы орындар, бір бес этаждық этаждың астынан келеді де бір автошкола ашып қалады мысалы, автошкола ашып. Соны келеді де одан кейін, оның қажетті территориясы жоқ мысалы. Соларды бір бақылап қатты бақыламаса, оны болмайды ондай жөнінде. Бұл уәжге қандай? Ол уәжге айтарымыз дұрыс, бізде қосыламыз ондай неге, өзің несі базысы болу керек қой оқытатын. Ондай директор орнына болса, оны міндетті түрде ол арнайы құзырлы органдарымен жаңа бірлес комиссионы түрде тексеріледі. Не болса, оны жауып тастаған директор де бар. Ал жаңа енді алаңсыз оқытпай оқыды деген куәлікті береді деген қазір ондай директор жоқ. Ол міндетті түрде компьютерден айтып тұрмын. Қазір техника дамыған заманда ғой, барлық компьютерден келген міндетті түрде тіркеледі ол кісі. Міндетті түрде өздерінің сабақтары бар, журналдары бар. Психологтардың бұл жерде де олар мен мысалы адамда кез келген адамда паника дейміз ғой, состояние паники болады. Жаңағы компьютердің алдында жақсы емтихан тапсыруы мүмкін, бірақ дегенмен алдынан ол практика да жоқ дейсіз. Практика жоқ. Алдынан біреу шыға келгенде ол сасып қалып жаңағы тежегішті басып басқа жаққа біреуге соғуы, кешегідей бір жолдан ауытқып кетуі деген секілді оқиғалар бәрібір орын алады ғой. Бұл тұрғыдан келгенде мынау оқыту автошколаларда, автомектептерде де осы психологтардың жұмысын арттырсақ, Уақытпен келетін тәжірибе. Уақытпен келгенде біреудің жазымымен келіп жатқан тәжірибе болып жатыр, Сәкен мырза отыр ортамызда, журналист, Облыс Сырдария газетінің бас редакторы. Сізді бұл аталған мәселе қаншалықты толғандырады? Қоғамда осы белең алып тұрған жағдайлар. Қандай пікір айтасыз? Бұл енді қазіргі қоғамның бір өте қиын тұсы ғой негізі. Енді бұған ең басты кінәлілер ол жүргізушілер. Енді жүргізушілермен қоса мемлекеттік тарапынан да қала үлкейген сайын, көлік көбейген сайын қандай да бір талаптар орындалу керек. Мысалы біз дамындық деп жатамыз. Қазір енді 50-ге қойып 30-ға кіріп жатырық, бірақ біз мектептерге дамыған елдердегідей балаларды тасымалдайтын автокөлік ешқандай мектепте қарастырылмаған. Осы қалаға жақын 9 ауылдың 5-еуінде 6 ауылдағы балалардың үйлерінің балалары қалаға қатынап оқиды. Сонымен қатар жаңағы мектеп бір кварталда орналасқан. Мысалы бала мектептен шыққаннан кейін үлкен көшенің екінші бетіне өтпейтіндей жағдай қарастырылу керек негізінде. Бізде ондай жоқ. Ол үлкен жолдың екінші бетіне шығып үйіне барады, немесе автобусқа мінеді. Осы нәрселер. Үшіншіден жаңағы шынында бұл қоғамда бар нәрсе. Жаңағы өзіңіздің айтып тұрғаныңдай жаңағы байшыкестің балалары көлікті мініп алып кешегі үлкен оқиған жасап жатқандардың бәрі сол. Оны жасырғанымызбен біз ауруы жасырған нөледі. Төртіншіден нәрсе, бізде жаңағы үлкен жолдардың бойы болсын, тіпті кішкентай жолдардың бойындағы тротуарлар дұрыс жасақталмаған. Соның кесірінен адамдар көшенің жиегіне шығып кетеді.
жауынды күндер тіпті көшенің бойында жүреді көптен. Неге? Өйткені тротуарда су жатады, су жатпаса тротуарда жаңағы көше бойындағы үйлер қоршап алған, содан кейін көшеге шығып кетеді де осында оқиғалар болады. Сонымен қатар жол көлік оқиғасы болғаннан кейін болған мына қаламызды кесіп өтетін темір жолдың да қатысы бар. Мысалы, мына құлагер деген жерде қанша оқиға орын алып жатыр. Рельстің ортасын бір көпірлеуге жаңа ағаштан көпір салуға мемлекеттің бір күш жетпей жатқан сияқты. Анау жаңағы Белкөл кентіндегі былтыр ғана екі баланы осындай оқиғаға түсірген. Сонымен қатар мына үлкен жол, күре жол деп жатырмыз. Батыс Еуропа, Батыс Қытай жолы. Мына Ақтөбеге қарай шығатын жолында расында мәкең айтқандай бір бағытта ғана салынған жаңағы озып өтуге арналған жолағы жоқ. Және жолдың жиегіндегі малдардың шығып кетуі деген нәрселер бар. Енді осының бәріне тек қана біз жүргізушілерді кінәламауымыз керек. Бұл жерде жергілікті биліктің де атқармай отқан, салғырт қарап отқан нәрселер бар. Осыны біз қатты нығарламайынша біз мына мәселеден құтыла алмаймыз. Ең бірінші қаланың ішіндегі мәселені шешу үшін мектепке бала оқушыларды қабылдаған кезде кварталына қарасын. Үлкен көшені кесіп өтпейтін жақтарын қарастырсын. Және көше жиегіндегі тротуарларды жөндеу керек. Ол бала емес, қазір үлкен адамға қауіпті. Адамның өзіне қауіпті, иә? Әсіресе тайғақ кездерде жауынды шашынды, ертең көктайғақ болады, машиналар өздері әзер келе жатқанда жиекте адам тұрады көшеде. Иә, өйткені тротуардың барлығы су жатады, немесе тротуарлар жоқ көп көшеде. Анау Жаппасбай Батыр көшесін алайықшы. Үлкен көше анау жаңағы этажерлердің қасында бар. Берік жағында қанша анау көпір, тесік көпірге дейінгі орталықта тротуар жоқ. Енді оның бойымен адам жүрмейді емес, жүреді ғой. Қызылжарма ауылына кіріп баратқан үлкен жол. Ода да қанша адам жүреді, екі жағында тротуар жоқ. Осындай мәселелер шешпейінше біз бала шығынын әлде жасай береміз. Байланысқан көрермен желіде тосып тұр, біраз уақыт болды. Тыңдап көрсек, алло. Сөйлеңіз. Саламатсыз ба? Алло, сақаласының тұрғыны. Жаңа сіздердің жеке көлік беру жөнінде ұсыныстың бар. Жаңа сіздер айтып отырсыздар, бір жыл ішінде жеті бермейінше көлік құралына отырғызбайық деп, ол адам отырғызбаған адам қалай шештірмен керек. Мен ұсынысым осы көлік беруді арнайы бір мектепке пән ретінде кірістірсе, сосын оны бір жетінші класстан бастап жылда бала кезінен құлағына құйылса, ол алдағы уақытта ой жемісін береді деп ойлаймын. Сонымен қатар мынау осындай отырыстарға мысалы үшін полиция қызметкерлері білім бөлімінен адамдарға неге автобусный парктен, Қызылорда автобус паркінен адамдар өкілдер қатыстырмауға? Сол үшін бүгін ғана бір 11-ші маршрутқа міндім, қатты жүріп келе жатыр. Неге қатты жүреді деп десем, 5-ші маршрутпен таласып келе жатыр, жарысып келе жатыр дейді. Неге осындай автобусный паркте арнайы өкілдер қатыстырмайсыздар? Рахмет хабарласып, орынды пікір ескерту айтып жатқаныңызға. Шын мәнінде бұл енді бір хабардың ауқымына сыймайды. Егер де біз қоғамдық көлік мәселесін қозғап кететін болсақ, бұл жерде бір ғана 55 минут емес, 2-3 сағаттап біз оны талқылап тастап болмауымыз мүмкін. Өйткені өте бір күн сайын көреміз сол мәселені. Жаңағыдай жарысу, қолдарында телефон, сен қай жердесің, мен мына жерде, мына жерде пәлен адам алып кетемін деген бір жас жігіттер отыратын барлық тізгінде үлкен адамдар, тәжірибелі жүргізушілер, некен саяқ 25 пен 30-ның арасындағы, 20 мен 25-тің арасындағы жас жігіттер, бойында эмоциялары басылмаған, оларға қызық әрі көшеде солай жарысып жүру. Ал адамның тағдыры жатыр, иә, артында. Қандай уәж айтасыз жаңағы айтылған ұсынысқа? Назар қалып отырсыздар, иә? Иә, назар қалып отырмыз. Өте орынды. Мына қоғамдық кім толқын айтып келе жатыр, қоғамдық автокөліктерді біз жалғыз бұл передача бір немен аясында мүмкін емес оны. Басты айтып кеттім. Айгүл ханым отыр, қаламыздағы 101-ші мектеп лицейінің директоры. Сіздердің де мынау жолдың үстінде орналасқан мектептің бірден бір мектепсіздер. Әр күн сайын балаларыңыз қауіп қатердің үстінде. Қандай сақтық шараларын жасап жүрсіздер? Қандай ой айтасыз тақырыпқа қатысты? Жаңа осы жерде айтылған Нұрсұлтан Назарбаев даңғылындағы мектеп, сол үлкен жолдың мектеп біздің мектебіміз болып табылады. Сол жерде мына үшінші поликлиника бар. Сол үшінші поликлиникадан светофордан өткеннен кейін балалар пешеходтан өтеді. Сол жерден өткен кезде жаңағы маршруттардың тоқтамайтыны деген проблема сол бізде де бар.
сосын енді қаншама 2000 баласы бар мектеп ретінде біздің жаңа инспекторымыз, жаңағы жол полициясы осы азанғы мезгілде балаларды күтіп алу, кешкі мезгілде шығарып салу, сол жұмыстар кәдімгі жолға қойылған. Ол жаңа тәрбие жөніндегі орынбасарымыз сол жерде күтіп алып, балаларды барлығы сол кезекшілік ұйымдастырылған. Енді біздің бірінші мақсатымыз ол балалардың қауіпсіздігі ғой. Сосын жаңағы абайлаңыз балалар, жол аман-есен жүрейік, жол ережесін білейік деген шаралар ол біздің күн тәртібімізден ешқашан түскен емес. Сосын жыл сайынғы өтетін осы қалалық облыстық жол сақшысы жаңағы байқауы осы біздің мектебімізде өткізіледі. Сондықтан соған бір кабинет жасақталған, жаңағы бұрыштар жасақталған. Енді ол қауіпсіздік шарасы біздің бірінші мәселеміз. Жаңа сіз өзіңіз айтып кеттіңіз, қоғамдық сана, психологиялық ахуал деген ол ең бірінші мәселе. Осыған тоқталу керек сияқты меніңше. Өйткені жаңа жас балалардың жаңағы психологиялық әлі бір тоқтамға келмей жатып, жаңағы рульге отырып, жолда бір жаңағы керемет мәртебе сияқты көреді. Ол жаңағы рульге отыру мәртебе емес, ол қазіргі кезеңдегі қажеттілік, бірақ нақты бір психологиялық тоқтамға келген кезде деп ойлаймын. Өйткені әрбір үйдің бір-бір баласы, бір-бір көзінің ағы мен қарасындай, ал ол жол жүргіншісі ретінде шоферға ол мыңның біреуі болып елестеуі мүмкін. Жаңағы қоғамдық көлік деп айтып жатырсыздар ғой. Мысалға біз жаңағы баланы бағып, жаңағы өсіріп отырған, тәрбие беріп отырған ошақ ретінде айтарымыз, мысалға кейбір қоғамдық көліктерден кассирлер мысалға ақшасы жетпесе баланы түсіріп кетуге де бар. А неге ондай нәрсеге барады? Ол үйіне жете алмай келе жатыр. Ал мысалға сол баладан ақшаны алмай-ақ қойса да болады ғой, үйіне жеткізіп берсе, ол ата-анасы дән риза болады. Ол бір жерде түсіріп алуы мүмкін деген сияқты. Жоқ, бізде оны түсіріп тастайды, немесе жаңағы ұрсып тастайды деген сияқты мәселелер. Немесе жаңағы балалар көп тұрған жерде тоқтамай кететінде қоғамдық көліктер бар. Осы жерде қоғамдық сана дұрысталмай, ол мысалға үйіне осыларды жеткізіп салайық дегендей сана болмайынша, біз негізі жаңағы баладан айырыла береміз деп айтып отыр ғой. Сондықтан осы жерде жанашырлық сезімі. Жанашырлық сезім. Жанашырлық сезім басым болу керек ол. Мысалға біз қазір кезеңде қанша финанс дегенмен де, ол қалтасы шешет дегенмен де, адамға деген жанашырлық болу керек бұл жерде деп ойлаймын. Желіде байланысқан көрермен бір тыңдап көрсек. Алло. Эфирдесіз, сөйлеңіз. Саламатсыздар ма, кеш жарық. Енді жақсы бағдарлама болып жатыр. Мен бір ұсынысым бар еді. Мынау мысалға болашақ университетінің алдында, сосын мына жайнада бізде аспалы көпір жоғарыдан істеп қойғанда, оған үлкен кісілердің бір шығу оған мұң шыға алмайды. Сосын мұны жаңа айтып жатырсам, Нұрсұлтан Назарбаев 101-ші мектепте әр мынау бұрылыста пеші қосып талып қойған пешеходтан мысалға ол жерден айтып жатқандай, ол жерден машиналар үлкен жол болғаннан кейін үлкен жылдамдық қойды. Сол себептен осындай оқиғалар орын алып жатыр. Осы орнына біз ұсыныс жасап, мынау ғани қызметкерлері бар облыстық акиматқа бір ұсыныс жасап, мына подземный істеуге болады ғой. Ана пәленбай миллион ақшаны құртқаннан көрі жеке адам, екі адам тиятын анандай тәртен кісіде жақсы болар еді менің ойым. Подземный пешеходты жерге тегеді. Жерасты жол. Жерасты жаяу жүргінші жол ағы болса, әлде қайда қауіпсіз болатын еді деген пікірді алға тартады. Бұл қаншалықты біздің мүмкіндігіміз бар болған қатысты? Жергілікті органдарға ұсыныс ретінде жолданды бұл жерасты өтпе өткелдері. Жер үсті жер асты. Енді бұл жерде зерделеніп, жер астындағы коммуникациялар бар, су құбырлары бар, басқа да нелер бар, солардың бәрі зерделеніп. Жалғыз ол даңғыл емес қой, жалғыз Назарбаев даңғыл емес. Барлық жерге. Дәл сондай жаңағы Сәкең айтып кеткендей, мынау Яссауи көшесі құлагер маңайында арғы бет деп айталады ғой, КБИ мөлтек ауданының тұрғындары барлығы сол шұғыланың үстінде Яссауи көшесін кесіп өтеді. Сол жерге де орналастыру жөнінде жаңағы надземный ұсыныс тастап жатырсыздар. Енді бұл сіздер тастаған ұсыныстың нақты жауабы, шешімі қазір қандай процесте? Қаралу үстінде әлде қалай? Оны қаралу жөнінде үстінде, сосын оның арнайы комиссия құрылып міндетті түрде қаралады. Содан кейін шешім шығарады. Ол жерде жаңа айтып кеткендей, әріптесім айтып кеткендей, ол жерде көп кедергілер болады ғой, жаңағы коммуникация бар. Сосын біздің жеріміз, өздеріңіз білесіздер, мынау неге дария бойында орналасқан, жер астында сулары бар дейді бар. Соның бәрі зерделеніп, тиісті мамандар қарап,
Бұл біршама уақыт, қаражат дейтін үлкен мәселелерге тіреліп тұр, иә, ұштығы. Мен қазіргі таңда айтып отырған 101-ші мектеп бойынша жаңа Нұрсұлтан даңғылы ол жерде міндетті жаңа айтып кеттім ғой, хабарламаның басында арнайы құрылғылар орнатылып жатыр. Осы жақын арада орнатылады, 3 ма немесе 4 па құрылғы орнатылады сол жолдың бойында ғана. Кішкене анау Бейбарыс көшесінен қиылысынан бастап бермен анау неге Абай даңғылына дейін сол кезде мына саябырлайды көлік құралдық қозғалысы. Тілге тиек етілген тротуар мәселесі біздің Қызылордада енді бүгінгі күні шүкір кеуде керіп мақтанамыз, біздің қаламыз өте бір абаттанып көзге жылы шырайтын әдемі әсем дүниелер көптеп көбейіп салынуда. Әйткенмен дәл осы тротуар мәселесіне келгенде біз ақсап тұрмыз. Бұл тұрғыда қандай да бір бастамалар байырқалы бар ма, әлде бұл сол баяғы жартас сол жартас күйінде қалып қою мүмкін бе? Өте дұрыс толқын, бұл жөнінде мен де сенімен қосыламын. Кейінгі өкінішке орай жаңа осындай ауа райының күз көктем кездерінде жаңбыр жауып неғылған кезде біздің жаяу жүргіншілеріміз жолдың шетіне жолдың ортасына шығып кетеді, оның үстіне қара киініп алады, жасыратын жоқ, оны бәріміз де көріп отырмыз ғой жас балаларды. Оның үстіне қара киіп алады, оның үстіне капюшонын киіп алады, и оның үстіне құлағына наушник салып алады, и жолдың ортасымен кетіп барады. Ол анау қараңғы кезде күндіз енді мейлі жүргінші көреді көлік құралын, жүргінші де адам ғой, енді түн мезгілінде ана байқамай қалады, кей кезде сигнал береді, ана наушникті естімей қалады. Сондай жағдайларда орын алып жатыр. Біз әр жол көлік оқиғасы басында міндетті түрде барамыз, сол кезде сондай себеп салдарлар бар. Енді бірақ қазір таңда өзі қалалық әкімшілік жергілікті атқарушы орган қолға алып жұмыс жасап жатыр ғой. Қазір анау көшенің бойына арайға кіреберістегі үлкен көшенің бойына қазір таңда жұмыс жасап жатыр, тротуар салып жатыр. Оны кезек кезегімен жергілікті атқарушы орган кезек кезегімен бұл проблеманы шешеді деп ойлаймын. Шешіп жатыр ғой, жұмыс істеп жатыр, көріп жатырмыз. Енді қаламыз 198-ші мектептің директоры отыр ортамызда. Сіздің мына мектептеріңіз орналасқан жері де бір өте тығыз шоғырланған көліктердің жиі екі қарсы бағытта өтетін бір мекені. Қандай пікір айтасыз, тақырыпты тыңдап отырып қандай ойға келіп отырсыз? Кеш жарық, біріншіден менің қосатыным, біз әр жүргізушіге және әр пешеходқа патрульдік полицияның қызметкерін қадап алмаймыз. Ондай мүмкіндік жоқ. Меніңше, пока общий уровень культуры всего населения не поднимется, я думаю, у нас эта проблема не решится. Мысалы, мектепте болсын, садикте болсын, апайлары, мұғалімдері, ағайлары бәрі үйретіп жатыр. Жасына қарай кішкентай балдармен тақпақ айтып, үлкен балдармен правила жасап, дебат өткізіп, бүкіл сол правиланы біледі. Бірақ біздің балдарымызды перекресткіде, зебрада қағып жүрнелер, жүргізушілер. Енді олар пока не осознают, что это наши общие дети, это наша общая проблема, я думаю, эта проблема не решится. Мысалы, Ватикан мен Италияның шекарасы жоқ екен, просто пунктирная линия. Соның өзінде бірде бір азамат сол пунктирный линияны өтпейді екен, ешқандай қабырға жоқ. Это говорит о общем уровне культуры. Я думаю, вот пока у нас тоже вот общий уровень культуры, как водителей, так и пешеходов не поднимется, мы эту проблему. Жалпы осы дұрыс айтасыз, көлік айдау мәдениеті, көлікте жүргізу мәдениеті, жалпы адамдардың мәдениеті бір өсетін кезге біз дамып жатырмыз дейміз, келуіміз қажет өте. Өйткені мына шетелдерде соншалықты сапырылысқан көлік, соншалықты үлкен ауқымды мемлекеттер елде, бірақ жол көлік оқиғасы өте сирек орын алады. Жылына бір екеу үшеу орын алса, олар катастрофа екен. Адамдар мүлдем аз өледі көлік оқиғасынан. Бізде әр күн сайын мыңдап қыршындардан айырылып жатырмыз. Осы біздің қазақтың адамдары, бозбалалары, әрқайсыңыз осын көлікке отырғанда қоғам атсалысу керек. Иә, бір дүниені ұмытып кететініміз бар. Енді бұл тұрғыдан келгенде қайтпек керек, әрқайсың өзіңізде бала өсіріп отырсыздар, інілеріңіз бар көліктегі. Жалпы бейқамдықтың салдарынан туындап жатқан бірінші жаяу жүргіншілер мысалы, жаяу өткелден жаңағы реттелген зебрадан өтеді ғой, сол кезде жаяу жүргіншінің де міндетінде бар жан жағына қарау керек. Сол жүрмес бұрын оң жағына, сол жағына қарап, қатты келе жатқан автокөліктерден қарап, мысалы
ол қысқы мезгілде немесе түнгі мезгілде автокөліктің жүргізушісі тежегішті басып тоқтап үлгеретіндей жағдайда болу керек, мысалы аяқ астынан атып шығады алдынан. Ол жерде де мысалы менікі деп жүріп кетпеу керек. Оның да міндетінде жазылған жол жүрісі қағидаларында жаяу жүргіншілерге ол жер сіздікі, бірақ ол жүргеннен бұрын сіз жан-жағыңызға қарап, капюшонды шешіп, құлақтағы наушникті алып, соны балаларға бәріне айтып жүру керек. Үлкен кісілердің өздері де сөйтіп жүгіріп шығады. Ана жерде автокөлік тоқтап үлгермейді. Қанша тежегішті басасың, жер таяқ баратты басып кетеді. Кім кінәлі? Жүргізуші кінәлі. Зерделеп келген кезде жаяу жүргіншінде ол жерде кінәлілері бар. Осындай моменттер. Қайғылы қазалар, ондай одан шығып жатқан деректері бар. Атына түсін ұстамай қояйық. Мысалы, мамасы мен баласы автобус көлігінен түседі де, баласы, тұрған баласы арғы бетте тұрады. Ана кішкентай балдар ойнап жатқан балдардың жолдасы жігіттерін көреді, ана мамасы қолына сыпылып шығады да, арғы беттен жүгіріп шыққан кезде автокөлік енді автобустың алдынан, енді барлық жерде жазылып тұр ғой, обходи автобус сзади деген. Артынан өту керек. Артынан өту керек. Ол алдынан жүгіріп шыққан, мынау бір бағытта кетқан автокөлік қағып кетіп оқиға басында кішкентай бүлдіршін қайтыс болды. Енді действительно ол жерде енді ата ананың да былай қарасаң кінәсі бар. Бұл жалғыз жерде, бұл жерде жүргізушінің кінәсі емес, кейбір енді қазір анасының бөлек өткенде мынау 11-ші маршруттың астына түсіп өлген әкесінің қолынан ашып шыққан кішкентай бөлек. Білесіз, ол да жағдайда болды. Сол әрқайсысы жаңағы айтып отырған, әріптесім айтып отырғандай жалғыз полицияның несімен жол апатын алдын алу мақсаты, алдын алу жұмыстарын мүмкін емес. Сондықтан бәріміз осы қозғалысқа қатысушылар үйден бастап ата-ана дастарханның басында айту керек. Мектепке бара жатқанда енді шақырамыз соған, сөйтіп айтып жүрді. Абайлап, бірақ кейде соны орындамайтын кездеріміз де болады. Кейде мысалға пешеходтан көрсеңіз, пешеход жоқ жерден мысалға анасы баласын қолынан ұстап кетіп бара жатады. Ал сен гарантияң бар ма? Сен жоқ кезде балаң сол жерден өтпейтініне. Мысалға сен өзің қасында. Сондықтан бұл жерде қоғамдық сана жаңа отбасында да барлық жерде айтылу керек болып. Балам мен бар кезде пешеходпен бірге өт. Мен жоқ кезде де сол жермен өт деп айтылу керек. Ал өзің үлкен адам, саналы азаматсың, сен өзің пешеход жоқ жерден өтіп бара жатсың. Ал гарантия жоқ қой, балаң ертеңгі күні сол жермен жүрмейтініне. Жалпы әрқайсыңыз енді тақырып міне тәмамдалып үлгерді хабарымыз. Бір-бір ауыз сөзбен бүгінгі тақырыпты қорытсақ, қандай қадамдар қажет, қандай мәселені көресіздер, шешімі қандай? Бір-бір ауыз сөзбен аяқтап үлгерсек. Бек мырза. Халық балдар аман болсын. Жаңағы ең бірінші сана сезімді жаңарту керек деп жатырмыз ғой, жаңағы халықтың сана сезімін дұрыс алу керек, сол кезде шығын да бәле жәледен де барлығынан да аман болады. Иә, сіздер? Сол айтатыным жол жүру правила ережесін әрбір сол қоғамның азаматы сақтаса, меніңше ешқандай оқиға болмайды да. Жүргізушінің 40 километр жүрсе, мектептің қасында, садиктің қасында сондай страшный, по крайней мере, страшный апаттар болмайтын еді деп ойлаймын. Жылдамдықты асырмауды үйренсе, иә? Тиісті жерлердің барлығында. Самый главный соблюдать все правила. Біз ана болған кейін балаға өмір әкелеміз, өмір сыйлаған кейін ғұмырлы болса екен деп тілейміз. Сол ғұмырлы болатын балаларымызға бұл жаман оқиға сәйкес келмесе екен деп тілейміз. Сәкен мырза. Енді бұл мәселеде жүргізушілерді өз жауапкершілігін білу керек. Мемлекетте тиісті шараларды қолдану керек. Және бәкен айтқандай жаңа сергек деген бейнетаспаларды ертерек қолға алу керек. Арқан аялдамаға қатысты бір ауыз сұрақ үлгерейінші. Сұрап, осы өткендегі оқыс оқиғадан кейін аялдамалардың алдына мынандай темір бөгеттер. Осы қазір қолға алынып жатыр ғой, иә? Қолға алынып жатыр. Ол жолында ұсыныс берді ғой, жақын арадан қолға алынады, қалаға кіріп жатыр. Келіп атқару жоқ. Енді мына жол қозғалысы қатысушыларды жаңа айтып кеттім ғой, үйден шыққан әрбір азамат, кішкентай бала болсын, 5 жасар бала болсын, үлкен кісі болсын, бәрі жол қозғалысына қатысушылар. Сол бәріміз жолда жүру ережесін қатаң сақтайықшы, осы жағдайды пайдаланып. Рахмет. Жұлдызбек мырза, бір ауыз айтарыңыз болса? Шынында да мына бірінші очередь жол қозғалыс ережесін сақтау, одан әркімнің санасы, сосын мына жаяу жүргіншілердің
жан-жағына қарап, жолдан көшеден өткен кезде бейқам болмауы. Бейқам болмауы. Айгүл ханым, әр отбасында жол ережесін білейік, аман-есен жүрейік деген айтылып тұру керек әр күн сайын. Сонымен қатар қоғамдағы сана, адамдар бір-біріне жанашырлық танытса, ешқандай да оқыс оқиға болмайды деп ойлаймын. Көлік тізгінінде отырған әр адам өзінің ғана емес, өзгенің тағдыры үшін де жауапты екенін бір сәт естен шығармаған абзал. Сақтықта қорлық жоқ, күре жолдағы бағытыңыз сіздің соңғы сапарыңызға айналмау үшін абай болғайсыз. Бұл өмірдің өзі көрермен. Келесі де жүздескенше, сау-саламатта болғайсыздар.